Қаламызда славян этномәдени бірлестігі 1992 жылы ресми түрде тіркеліп, славян мәдениеті мен салт-дәстүрін сақтау, этносаралық келісімді нығайту, оны келер ұрпаққа қаз қалпында жеткізу орталықтың басты мақсатына айналды. Бірлестіктің алғашқы жетекшісі Анна Ивановна Аксенова келісім мен жалпыұлттық бірліктің сақталуына қомақты үлес қосты. Осылай тату-тәтті өмір сүрейік, ынтымағымызды нығайта берейік, тек қана өз үйімізде ғана емес, жалпы қаламызда, өңірімізде, елімізде тыныштық орнап, бейбіт өмірде ғұмыр кешейік. Қазақстан біздің ортақ үйіміз. Анна Ивановна, вам специальный подарок, замечательный букет. Аплодисменты. Символ чистоты, доверия и мира. Поэтому я сейчас вам одену этот белый платок. Қазіргі таңда бірлестікке Раиса Яковлевна Слободнюк жетекшілік етіп келеді. Осы уақыт ішінде тамаша ұжым қалыптастырды. Братство славян этномәдени бірлестігінің құрылғанына 30 жыл толуына орай ұжымға шаһар басшысы Ардақ Амангелдіұлы Қаңтарбаев ақ тілегін білдіріп, арнайы құттықтау хатын табыстады. От души. Сертификат на 100 тысяч тенге. Құшақ-құшақ гүл, ән мен бейдің барлығы бірлестіктің құрметіне арналды. Осылайша 30 жылдық тарихы бар бірлестік ұжымы ерекше қошеметке, көтеріңкі көңіл күйге бөленді.